Жыл сайын Қарағанды жерінде бастау алатын республикалық айбын әскери патриоттық жастар жиыны келер айдың ортасында басталатын болады. Әскер жасына дейінгі жастар жиынына мектеп оқушылары еліміздің әр аймағынан қатысып, шеберліктерін сынға салады. Биылғы шараға облысымыздан іріктеліп, сынға түсетін командалардың дайындығы турасында тілшілер қатады. Жастар мен жасөспірімдердің әскери өмірге қызығушылығы жылдан жылға артып келеді. Осы орайда Айбын әскери патриоттық жиыны өскелең ұрпақты отан сүйгіштікке тәрбиелеуге, олардың болашақта отан қорғауға әзірліктерін пысықтауға, жалпы әскери саланың тәртібі мен жинақылығына бейімделуге зор ықпалын тигізеді. 17 маусым Спасск оқу-жаттығу полигонына облысымыздың намысын қорғауға нөмірі 16 мектептің жас сарбаздары аттанбақшы. Бұл балалар енді дайындықтары өте жақсы, сол бізді сол іріктеу өткізіп, мені әлде соның үстінде жұмыс істеп жатырмыз, іріктеу өткізіп ертен өзімізден жақсы бір нәтиже көрсететін балаларды сол жинап, өзі командада 15 бала, 5 қыз, 10 ұл бала. Айбын әскери патриоттық республикалық жиынына еліміздің әртүрлі қалалар мен облыстардың әскери патриоттық клубтарының, қарулы күштердің, басқа да әскер мен әскери құрылымдарының, әскери колледждердің, мектеп-интернаттардың, жас ұлан республикалық мектептерінің 600-ге жуық жасөспірімі қатысады. Тартысты, табанды күресте барлық өңірден келген ұл-қыздар зияткерлік және шығармашылық байқауларда, әскери қолданбалы спорт түрлерінен өтетін жарыстарда бағын сынайтын болады. Нөмір 16 жалпы білім беретін мектеп базасында білім алатын оқушылар дайындығы жоғары деңгейде. Себебі Сарыарқа бүркіттері командасы әр жыл сайын арқан тарту, мылтық ату жарыстарынан топ жарып алғашқы орындардан көрініп келеді. Айбын сайысына осы Сарыарқа бүркіт командасы дайын деп ойлаймын. Себебі командада 15 адам бар, 10 ұл, оның ішінде 5 қыз. Осы жаттығу арасында 15 балада жаттығу өздерін жақсы көрсетті. Әртүрлі жаттығуларды жоғары деңгейде орындап жатыр, қарқынды түрде орындап жатыр. Еліміздің егемендігі, ішкі тұрақтылығы болашақта осы өрімдей жастарға сеніп тапсырылады. Ол тәрбиелей отырып жер иесін тәрбиелейміз. Отан қорғау нағыз ердің ісі. Нөмір 16 мектеп базасында жаттығу жүргізіп жатқан Сарыарқа бүркіттері командасының жеңіске деген құлшынысы жоғары. Еркеғали Бекболат, Николай Шевелев, 5-ші арна.